Туған жер айналайын қасиеттін, өзіңде құдірет көп басиетін, Шахановтай мектеп бар тыңдасаңыз, бабалардың жалғаған өсиетін. Тарихтан орын алған киелі жер, таутасың тарихыңды біледі ел, мұрынқара қаншайымдай аралы бар, мұңлық зарлық тарихын сүйеді ел. Жетістігім мектебін басқаратын, атында Шахановтай мұхтар ақын, 90 ұстаз қызмет еткен шаңырақта, таласып таңмен тірлік басталатын. Заманауи үлгідегі кабинетте, 800 бала білімменен сусындаған, кәсіби ізденімпаз ұстаздарым, жаңарған білім мазмұнын ұсынған жан. Аудандық облыстық семинарлар, ұстаздың әлеуетін бағын сынар, онлайн конференция сабақтарға ізденімпаз ұстаздың жаны құмар. Өзін өзі басқару, ұйымы жұмыс жасаған, рухани жаңғыру қалған емес тасада, он мектептің тірегі, тірек мектеп атанған, күтіп жатыр мектепті талай-талай бақ алдан. Ұлттық бірыңғай тестілеу кезеңінде көз салсақ Шахановтың кезегіне, гранттар саны көп алға жетелеген, өмірі арқау болып өзегіне. 17 жыл ұстаздық өтілменен Шахановтың қазанында қайнағам, мектебімнің басшылық міндетін ап, көп жүлдені қанжығама байлағам. Отбасым бақыт мекенім бағжанған, ерім бар ол кісіде ұстаз болған, ұлым бар қос қызым бар шүкіршілік, өзіне өзгеге де үлгі болған. Мен Динара әбілтегім таңдағам осы саланы, бұл күндері ақындардай қарышталған қаламым, ұстаздар мен шәкірттерге тілерім, әр қашанда таудай болсын талабы. Робототехника мамандары бастаған, жас балғындар техникаға хас маман, облысқа, республикаға танылған әрбір істері, қуантуда мектебімнен шығып жатқан жас маман. Құммен сүрет салуды олар игерген, шәкірттерім көп білімді меңгерген, Рамазандай оқушымыз жарқырап, жыл оқушысы атағын алып еленген. Сәбитұлы Нұрсұлтандай жігітіміз, Россиядан келгенде қуандық біз, былғары қолғап шебері жас жеткіншек, үкілеген додада үмітіміз. Тиянақты біліммен қорғанамыз, моноблок білім бұл қолданамыз, аудандық облыстық байқауларда жоғарыдан берілген оң бағамыз. Тәрбие мен білім егіз әрі қашан, әр ұстаздың білімін мен тамсанам, заманына көшілескен кеш қалмай, дәл осындай мектеп бар деп жар салам. Тарихтардың қойнауында өткенім, жаңаруда, жалындауда көктемім, барша бейнет ұстаздардың арқасы, кешегіден бүгінгіге жеткенім. Саналы ұрпақ білімдімен өрілсін, абыройы асқақтап биіктен әркез көрінсін, міне менің басшылық еткен мектебім, өзіңе ұям білімнің нұры төгілсін. Бар ісіміз Алланың арқасында, мектебім дәл осылай көш басында, бүгінгі өтіп жатқан бұл додада сәттілік серік болсын баршамызға.